Арнамызға жаңа қосылған барша көрерменге таң шуақты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, әрі жағымды жаңалықтарға толы болсын деген ақжарма тілегімізді өздеріңізге білдіре отырып, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Ақтөбе қалалық сотының судьясы Избасарова Гүлмира Қуатшанқыз және Оралбай Гаухар Сүндетбайқызы. Қайырлтан, қош келдіңіздер. Қайырлтан. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Мереке құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Бүгінгі енді бағдарлама аясында жалпымна соңғы кездегі шыққан банкроттық төлем бойынша, банкроттық заң бойынша өздеріңізден сұрағалы арнайы студиямызға шақырған болатынбыз. Жалпы алғашқы сауалды осылай қойғым келіп отыр. Қандай жағдайда Қазақстан Республикасының азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіруге, не болмаса оларды банкрот деп тануға болады? Қазақстан Республикасының азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру немесе банкроттық туралы заңы осы 2022 жылдың 30-ында қол қойған болатын. Осы заң, сол заң осы жылдың 3-ші наурызынан бастап өз заңды күшіне енді. Осы заң бойынша үш рәсім көзделген: соттан тыс банкроттық, сотта банкроттық деп тану және төлемдерді қалпына келтіру туралы. Соттан тыс туралы рәсім ол егерде борышкердің арызы бойынша жүргізіледі, егерде борышкердің банктердің немесе микроқаржылық ұйымдардың алдындағы міндеттемелерін 12 ай қатарына орындамаса және ол міндеттемелердің көлемі 1600 айлық есептік көрсеткіштен аспаса, яғни бүгінгі күні 5 520 000 теңгеден аспаса, сондай рәсіммен жүгінуге болады. Бұл заңның негізі бастамасы қаржы министрлігі басшылық алып осы заңды шығарған. Ол заң бойынша бізде жаңағы азаматтар банкрот деп тану үшін өздерінің берешектерін өте алмаған жағдайда, яғни 12 ай бойы, қатарынан 12 ай бойы егер де төлей алмаса, онда және де кредиторлар, ол екінші деңгейлі банктер, микроқаржы ұйымдары және коллекторлық агентстволар болған жағдайда олар екі түрлі тәсілде соттан тыс немесе сотта өзін банкрот деп тани алады. Егер де өздерінің мүліктері болған жағдайда олар соттан тыс банкроттық деп тани алмайды. Соттан тыс банкроттықты ол кірістер департаменті жүргізеді, яғни өкілетті органға өздерінің арыздарын электронды түрде жолдайды. Салық азамат арқылы болмаса, жаңағы үкіметтің порталы сон арқылы жолдайды. Жолдаған кезде, жаңағы Гүлмира Қуатшанқызы айтып кеткенде, негіздер болу керек. 1600 айлық есепті көрсеткіштен аспау керек берешегі. Сонымен қатар 12 ай бойы қатарынан бірдей төлем төлей алмайтын және де осы берешектер бойынша банк алдында, микроқаржылық ұйымдар алдында өздерінің жаңағы берешегін өте алмайтын болғандықтан шарттарға өзгерістер енгізу туралы ұсыныспен жүгінген жағдайда және де олар бас тартқан жағдайда сотқа бере алады. Және де осы екінші деңгейлі банктерге, кредиторларға жүгінгендігі туралы 18 айдан аспау керек жүгінгені. Ол болмаса жаңағы бөліп төлеу, несиесін болмаса кейінірек төлеу, болмаса шарттың қандай да бір бөлігіне өзгеріс енгізу туралы болды. Жалпы соттан тыс банкроттық рәсімді қолдану және оны тоқтату қалай тоқтату болады? Жаңа Гаухар Сүндетбайқызы айтып кеткендей, ол қолданылады, егерде салық органдарына, өкілетті органге арыз берген күннен бастап. Егер жаңа берешегі 5 500 000 аспаса, және 12 ай мерзім ішінде өзінің міндеттемелерін банк алдында немесе микрокредиттік ұжымдар алдында өтелмесе, онда сол және мүлкі болмаса, сол арызбен өкілетті органге жүгінуге болады. Өзін банкротпын деп тану, сот арқылы және соттан тыс деп екі бөлікке бөліп ажыратып айтып жатырсыздар. Бұлардың бір-бірінен айырмашылығы қандай? Сот арқылы дегенімізіне, соттан тыс дегенімізіне, ол кезде қандай амалдар қолданылады? Және тағы да бір сауал болсын, сөзіңізді бөлейін, айып етпеңіз. Белгілі бір, мысалы, өзін банкротпын деп таныған адамға мемлекет тарапынан қандай көмек болады сонда? Жаңағы соттан тыс өзін банкрот деп тану үшін, онда азаматтың мүлкі болмау қажет. болмау керек. Және де оның берешегі банктер, микроқаржы, кредитті ұйымдары болмаса жаңа коллекторлық агентстволардан 1600 айлық есепті көрсеткіш деп тұр. Қазіргі таңда 2023 жылы бұл 5 520 000 теңге болу керек. Ал егер де осы суммадан асқан жағдайда 5 520 000-нан және де азаматтың мүлкі болған жағдайда ол кезде сот арқылы банкрот деп тануға болады. Сот арқылы банкроттық деп таныған кезде онда ол борышкердің мүлкі сатылады. Және кепілге берілген мүлік болса, кепілге қойған банк немесе микроқаржылық ұйым ол мүлікті өзіне қайтара алады. Егер кепілде болмаса, ол мүлік сатылады, және кредиторлардың қарызы сол мүлікті сатқан ақшадан кезек-кезекпен өтеледі. Ал борышкер жалпы өзінің төлем қабілеттілігін қалай қалыпқа келтіре алады? Оған белгілі қаржы заман қалайсыз? Ол қалпына келтіру үшін сотқа береді. Ол тек қана сот арқылы жүргізілетін рәсім. Егер де оның мүлкі болған жағдайда, болмаса оның жаңағы қаржысы, сол өзінің төлемін, берешегін өтеуге жеткілікті болған жағдайда ғана өзінің жаңағы төлемін қалпына келтіреді. Яғни, былай жай айтқан кезде 5 жылға оның қарызы бөлініп-бөлініп төленеді. Және де ол кезде оны банкрот деп танымаймыз. Банкрот азаматтарға жаңа салдары бар. Банкрот деп таныған кезде азаматты ол шетелге шыға алмайды, одан кейін 5 жыл бойы басқа займдар ала алмайды, кредиттер, несиелер ала алмайды. Және де оның соңғы 3 жыл бойынша қаржысы, мүлкі туралы зерттеліп отырады. Шектеулер қойылады. Ал төлемді қалпына келтіру кезінде ондай салдар болмайды. Яғни ол шетелге шығу, ондай тыйым салынбайды. 5 жыл ішінде өзінің мүлкін жаңағы сатып, одан мысалы көлемі үлкен болса, көлемі кішірек жаңағы баспана алады, болмаса арендаға бере алады, жалға бере алады. Және де ол басқа жұмысқа тұрып, өзінің төлемін 5 жыл ішінде бөліп төлей алады. Табыс көзі болу керек, яғни. Айырмашылық тек осындағы. Борышкердің табыс көзі болу керек. Енді банкротпын деп таныған әрбір адамның қарызын, демек, мемлекет өтеп береді, бұл жерде? Жоқ, толық олай емес. Негізі, жаңағыдай арыз бергеннен кейін, жаңа салдар туады тек, барлық ұйымдарға, мемлекеттік, болмаса мемлекеттік емес ұйымдарға портал арқылы банкроттық туралы арыз жолданғандық туралы мәлімет түседі. Одан кейін сол азамат туралы барлық мәліметтер, мүлкі және қаржысы туралы мәліметтер жиналады. Соңғы 3 жыл бойынша ол жаңағы өзінің жағдайын, мүліктік жағдайын нашарлатты ма, сол бойынша да мәлімет жиналады. Одан кейін барып, оның мүлкі, қаржысы, жылжитын, жылжымайтын мүліктерінің барлығы есепке алынады. Сол бойынша өкілетті орган қаржылық басқарушыны тағайындайды. Қаржылық басқарушы сол 6 ай көлемінде оның төлемдері бойынша, егер мүлікі болған жағдайда, сол мүліктің 75%-ын сату арқылы оның берешегін төлейді. Ал егер де берешек ешқандай ол борышкердің төлемі болмаған жағдайда, оның барлығы шегеріледі. 5 жыл ішінде ешқандай кредитор оның жаңағы берешегі бойынша сұрай алмайды, оның қарызын. Ал үлкен көлемде жалпы банкротқа ұшыраған борышкер, оған бір қолданылатын шетелге шыға алмайды дегеннен бөлек жалпы қандай бір іс қозғала ма? Бұғатталғаннан бөлек жалпы бүткіл шоттары бұғатталады, іс қозғалмайды. Тек 5 жыл көлемінде ол қайтадан кредит алмайды, жаңа несие алмайды. Ол арыз берген кезде азамат ойлану керек. Ол маған керек па, бұл банкроттық деп тану керек емес па? Себебі салдары бар. Ол ешқандай жерден, жаңа ломбардтан басқа жерлерден несие ала алмайды. Және де соңғы 3 жылда оның барлық жаңағы мүлкі, қаржысы тексеріліп отырады. Егер де ол пиғылы теріс болған жағдайда, ол банкроттық деп танылған азамат тоқтатылады банкроттылығы. Сол уақыттан бастап қайтадан барлық төлемді төлеуге міндетті болады. Ал мына соттан тыс банкроттық рәсімді қолдану және тоқтату бойынша не айтасыздар? Қолдану, жаңа Гүлмира Қуатжанова айтып кетті, тоқтату деген егер азамат қайтыс болған жағдайда, азаматтың мүлкі табылған жағдайда, және де ол өзінің қаржысын, мүлкін жасырған кезде, себебі ол барлық мәліметті өзі беру керек. Егер де ол табылса, болмаса ол жасырылғандығы анықталса, онда ол рәсім тоқтатылады. Ал егер де борышкер жалпы қайтыс болған жағдайда да тоқтап тұра ма, сонда оны бір өтеу керек қой. Жоқ, бұл тек банкроттық туралы жаңағы рәсім тоқтатылады. Ал оның жаңа берешегін әрине жаңа қабылдаған мұрагерлер өтеді. Сол мөлшерде, қанша мөлшерде қабылдайды, мұраны сол мөлшерде өтеді. Рахмет, бүгін енді студияға келгендеріңізге жалпы ресми тілден кішкене алыстайық. Бүгін енді біз 14-ші наурыз көрісу күнін тойлап жатырмыз. Дәл қазір тікелей эфирде біздің студиямызда қонақта отырсыздар. Камера еншісі сіздерде. Өңір тұрғындарын құттықтаймын десеңіздер, ажырма тілектеріңізді білдірулеріңізге әбден болады. Енді бүгін сіздің көрермендеріңіз барлығыңызды осы көрісу күнімен құттықтаймын. Елімізде тыныштық болсын, ең бірінші азаматтардың төлем қабілеті күшті болсын деймін. Ерекше тілек. Ақ мол болсын. Сондай тілек айтамын. Енді барлықтарыңызға көрісу күні құтты болсын, жаңа келе жатқан жаңа жылдарыңыз бен наурыз мейрамы құтты болсын. Барлықтарыңызға жаңа жыл тек қуаныш, мол табыс, жетістік алып келсін деп тілеймін. Ендеше арнамызға келіп, арнайы сұхбат бергендеріңіз үшін, тың ақпараттармен бөліскендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, келесі кезек бейнесюжетте болсын.